Таразда тез әзірленетін тағамдар сататын дүңгіршек жарылып, екі адам зардап шекті. Қайғылы оқиға қаладағы автобекет маңында орын алды. Жойқын жарылыстың арты өртке айналып, ішіндегі екі адам қатты күйіп қалған. 25 және 18 жастағы екі қыз ауыр халде ауруханаға жеткізілді, алайда зардап шеккендердің бірі жан тапсырды. Дәрігерлер қазір екіншісін аман алып қалу үшін барымызды салып жатырмыз дейді. Ал тиісті мамандар жарылыстың неден болғанын анықтап жатыр. Алдын ала болжам бойынша апат газ балондағы ақаудан болуы мүмкін. Күйік орында прогноз бұрын қиынды. Реанимационный отделение жатыр. Емін бәрін қолданып жатыр. Қазір шокта, пока шоктан шықса, ертең или бұрысы күні біреуін ауыстыруымыз мүмкін. Ауыстыру. Палатаға. Иә, палатаға. 70%.